Коли ти виконав поставлену задачу та зберіг максимальну кількість особового складу. Це і є вища планка управління військами. Тим більше, коли твоє рішення затверджено вищим військовим керівництвом. Азов полкынан команданы Денис Прокопенконың бұл сөзлерінен майыс айында Азовсталь қалесінің имайысы екінленді. 129 күнлік есірліктен сон Мариупольдегі гарнизонның команданы азат етілді. Редис тақма ады олған Денис Прокопенко, оның муавины Святослав Паламар, Калина, Деңіз пиадежілері 36-й бригадасының команданы Сергей Волынский, Милли гвардия команданлары Денис Шлегове, Олег Хоменко Түркиеделер. Жеңіп біткеніне қадар олар Түркия президентінің незареті алтында Түркиеде булынмалылар. Перший крок ми зробили, ви сьогодні в безпеці, ви на турецькій землі, а другий крок, а вже ж обов'язково будете вдома. Хлопці повинні знати, що ми працюємо над тим, щоб повернути всіх, абсолютно всіх. Ми зробимо все. І обов'язково, щоб ви побачили своїх рідних, близьких. Украина Русия сірлігінден 215 қараманны азат етті. Азовсталь имайжілері арасында 108 Азов полкының жеңкчілері. 4 айлық есірліктен азат етілгенлер арасында Азовсталь имайжілері арасында ең яш парамедик Назарій Гринцевич те бар. Президенте, у нас все добре, стан здоров'я задовільний. Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили. Тут багато вже сказали. Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! Мариуполь гарнизоннан 5 команданы için Украина 55 işgalcini берді. Улар арасында Харьков илетінден қачып оламаған işgalciler де бар. 200 украиналы эсір için Украина Виктор Медведчукны берді. Украина телекеслік қызметінің yol başçысы Василь Малюк қайдеткеніне көре, о Путиннің ади бір құдасы дегел, о Украинада девлет хайыныдыр. Окрім того, під час роботи по так званих справах Медведчука нами знешкоджена не одна, далеко не одна агентурна мережа, затриманий не один державний зрадник, здобута велика кількість важливої інформації, яка нами використовується в контррозвідувальних заходах. І в минулому використовувалась, і зараз використовується, і в майбутньому буде нас щодня наближати до перемоги. Украина телекеслік қызметінің yol başçысы украинлеріні Чернигов илетінде қаршылап алды. Олар арасында Мариупольный майы еткен Бурый тақма ады олған телекеслік қызметінің хадимі де бар. І до кінця, до речі, перебуваючи там, пліч-опліч з Редісом, тримали на максимальному рівень контррозвідувального режиму. Це реальна історія, це те, що ми будемо розповідати нашим курсантам в академії, нашим дітям, нашим внукам. З великою повагою, друже, я їх повертаю сьогодні. Для мене велика честь це зробити. Есірліктен азат етілгенлер арасында Оленевка колониясында руслар теракт керчеклешмесі нәтижесінде зарар көрген 8 арбиде бар. Украина топырағында оларына екімлер қаршылай. Есірліктен сон олар екімлерінің незаретінде бұлынмалы. Украинаны имайы еткен 10 четел ватандашы да азат етілді. Олар арасында 5 Британия ватандашы, 2 кіші Америка ватандашы, Вебрер, Исвечия, Хорватистан ве Марокко ватандашларыдыр. Олар азат етілмесінен халқы депутаты Рустем Умеров оғрашты. Зараз ми знаходимося в столиці Саудівської Аравії, Ріаді. Звідси разом з партнерами готуємо їх подальше безпечне перевезення до їхніх країн. Вдячний кожному солдату-іноземцю за те, що разом з нами захищають цінності свободи. Бuyuk jeng başlағанынан берілі bu ең бuyuk деңі шуғдыр. Фақат Русия есірлігінде тақмененда 2000 Украина имайджесі қалмақта. Олар арасында Азов полкынан 2 Ромео тақма адынен олған Қырым татары Асан Зядинов. Азовсталь да геже күндіз ұжым етілгені вақыт яралы аскерлерге ярдым береді.
Бревлері иче, дигерлері наразылықлар кечіре, ученжелері қачмаға тырыша. Русиелер женкенді тек телевизорда дегелде Украиналы аскерлер. Оларны да өлдіре білгеніне фарқлы янаша. Русияның бұйық шерлерінде илан етілген күтлебе наразылықлар пек тез бітті. Еді ай бір шей айтмаған Русиелеріні женкве Украинлерінің геноциды дегелде, олар женклешмеге мечбур олған раатсызлата. Наразылыққа шыққанларыны полиция таяқларынан ұрып, тұтып, махкемелерге алып кетті. Нас схватили, повязали и куда-то везут. Дагестанда мемнун олмағанлар ерлі военкоматына сарып алды. Ачулы ақайлар ерлі военкоматынан хадимы Русияны насыл севмек керек олғанын ешітмеге біле істемеді. Сама тоже иди тогда. Я не пойду. Мой дед воевал, чтоб ты белый. Мой дед воевал за мою родину. Это за мою родину воевал. Это была война. А сейчас это политика сейчас. Военкоматларға ел бойы юзлері мұғайған еркеклер. Моиссе бинасында есе оларына өлімге кетмезден евел рухландырмаға тырышалар. Друзей хороших лежат осталось. Қытай сыңыры янында олған Приморский крайда инсанларыны койме-кой үйріп топладылар. Олар ісе жесір олмақ үшін сабадан баяғы ичкілік ішкен. Все, едем, пойми, куда все едем, туда, куда нужно, братья. Алов, Мельгидун, Алиур, Утан, что есть, кто? Парасы олған Москваве Питер сакинлері билетлер алып мемлекетіна теркеті. Түркия, Арменистан, яда Гурджистанға кетелер. Дигерлері арабаларынан Русияны теркетмек үшін қомшы мемлекетлерінен сыңырлары янында тура. Атта Монголияға юзлер же белкеде бинглер же машиналар шықмақ үшін қанықта тура. Русиелеріні кеченлері сабадан Путин имзалаған ферман шашыртты. Русиелерінің не қадары қысмен илан етілген мобилизация бойынша ордыға алына жағы белледе гел. Керчектен есе күтлеви өлімге. Ферманда чағырлажақларынан сайысы гызледір. Қомшу мемлекеттеки женкке кетіп өлмеге істемегенлер өзлеріне зарар кетіреве яралай. Дигерлері есе сыңырдан тешік тапып қачмаға тырыша, амма тешіклерінің сайысы еп азлашмақта. Путин илан еткен мобилизациядан қачынмақ. Бойле чағыруынен Украина президентінің Қырымдаки даими темсілжісі Тамила Ташева ишғал етілген Қырымда олған Украина ватандашларына мұражат етті. Оның қайдеткеніне көре Русия ордысына түшкенлеріні өлім, яраланов яда жинайы месулетлік беклей. Ви маєте розуміти, що якщо ви потрапите на поле бою, скоріш за все, ви будете вбиті, або ви будете пораненими, ви станете інвалідами. Ми не хочемо такого для наших українських громадян, або ви будете притягнуті до відповідальності згідно чинного українського законодавства. Тому ми закликаємо наших українських громадян максимально зробити все від себе залежне для того, щоб не бути мобілізованим. Україна обов'язково переможе, і я впевнена, що зовсім скоро ми зустрінемось з вами у вільному українському Криму. Украина майжилері Луганск вилаятынан ең мұйым логистик yollarından біріні өз атешы незаретінде тұта. Бұны Украина милли құветлерінен стратегик коммуникация идаресінде білдірділер. Анда қайдеткенлеріне көре, ишгалжилер Лисачанск янында пек ағыр вазиетте болына. Украина майжилері Донбасс тарышеслерінің әрбір ұжымына ұрып қайтара. Душман Солидарве Бахмут тарафына илерлемеге интылаве жебе сызығында олған бір чоқ шер Койве қасабаларына ұжым етмекте. Рус ишгалжилері позициялары деңіштірілмесіні гізлемеге істей. Бұнен берабер олар ишғал етілген Луганск вилаятының сакинлері. Оларының яңа құрылған позициялар аққанда Украина арбелеріне хабер етер деп қорқа. Так, у Сватівському районі з метою приховування інженерного обладнання територій окупанти насильно виселили жителів населених пунктів Гончарівка та Кузьменівка з помешкань та вивезли вглиб тимчасово окупованої території Луганської області. У Миколаївській області окупанти захопили у територіальних громад машини-молоковози та задіяли їх для прихованого підвезення пального в зону бойових дій.